LiveGood компаниясының басқа MLM компаниялардан артықшылықтары, айырмашылықтарын айтатын болсақ, компания өзі АҚШ-та ресми түрде бекітілген, иә, тіркелген. Және де компанияның өзінің өндірісі бар, өнімдерінде GMP сертификаттары бар және де бағалары өнімдердің қолжетімді, арзан бағада, яғни халықтың қалтасы көтеретіндей бағада. Компанияда жаңа революциялық маркетинг бар. Ол не? Ол, яғни, сізге групповой товарооборот жасауды міндеттемейді, личный товарооборот жасауды міндеттемейді. Яғни өнімдерді сатып алып, оны сатып, яғни жарнамалап жүрудің қажеті де жоқ. Яғни маркетингте қысқартып тастау, басып озу, бір бірін қуып жүру деген жоқ. Алты түрлі табыстың арқасында жоғарғы статустарға жетіп, айына 20 мың долларға дейін табыс табуға мүмкіндік беріп қойған. Компанияның басшылары осындай бизнестерден үлкен тәжірибелері бар тұлғалар. Компания бір жылдан аз уақытта танымал компанияларды, яғни Amway, Mary Kay, Oriflame, Herbalife, тағысын тағы 690 мировой компанияларды басып озып, Business for Home деген приложениеде, яғни сайтта бірінші орында тұрған компания. Компанияның халықаралық стандарттар бойынша сенімділігі АА плюс, 3А плюспен бағаланады. Компанияға кіру өте қолжетімді және барлығына бірдей бағада. Бұл компания хайп немесе қаржылық пирамида емес. Бұл ұзаққа келген америкалық клубтық жүйе.